Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda öte dämdi, äri jup-juqa bolıp keletin kıymaqtın reseptisimen bölsetin bolamın. Bul kıymaqqa sizler özleriñizdiñ qalağan salmalarıñızdı salıp orasañızdar da boladı. Öte jaqsı resept. Bul resepti paydalanıp jürgenime 5 jıldan asıp ketti. Bul resepti jumısta da bir neşe rет жасаған барлығына ұнап, барлығы мақтағаннан кейін сіздермен де бөлісейін деп шештім. Бұл рецепт сіздерге 100% ұнайды деген ойдамын. Көрдіңіздер ме? Тесіктері бар. Өте былай мұжысаңыздар да ішқа жері жыртылып, ешқа жері қараңыздар шытнамаған, өстінде дүп-түзі болып пісады. Видеоны аяғына дейін көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ең алдымен 2 жұмыртқаны саламыз. 3 қасық ас қасық қант. Қанттың мөлшерін өздеріңіз қаншалықты тәтті қылғыларыңыз келеді құймақты, солай салсаңыздар болады. Тұз, жарты шай қасық. Барлығын араластырып аламыз. Сүтіміз жылы болу керек. Сүттің жартысын құямыз. Араластырамыз. Енді ұнды саламыз. Араластырамыз. Егер де сіз сүттің барлығын құйсаңыз, одан кейін артынан ұнды салсаңыз, түйіршік қамық болып қалуы мүмкін. Сол үшін сүттің жартысын құйып, осылай қылып не ұнды араластырып аламыз. Және қалған сүтті құямыз. Араластырамыз. Өстіп қаттырақ араластыру керек. Егер де сіздің құймағыңыздың осы тестасында көп түйіршіктер болса, ситадан өткізуге болады. Сол кезде майда теста болып шығады. Үш ас қасық май құямыз. Мінекей достар, құймақтың қамыры дайын болды. Осындай майда, ішінде ешқандай түйіршік болмау керек. Енді құймақты пісіруге кірісеміз. Табамызды қыздырып аламыз. Аздап май құямын. Жан-жағына жағамын. Асы қызды, енді қамырымызды құямыз. Жан-жағына жаямыз. Сіздер құймағыңыз өте жұқа болсын десеңіз, қамырды аздап қана құясыз, аз ғана. Содан кетпеген жеріне тағы да аздап құйып жібересіз. Егер де қалың құймақ керек болса, көбірек тестаны құясыз. Сол кезде сізде қалыңырақ болып шығады құймақ. Бірінші құймағымыз 1 минуттай пісады бір жағы, одан кейін қалғандары 15-20 секундтың ішінде пісатын болады. Не асты уже пісті. Ауыстырамыз. Өстіп барлық құймақты пісіріп аламыз. Жетпеген жеріне аздап құйып тұрамын. Өстіп пісірамын. Енді 15-20 секундта пісатын болады.
бетінде көрдіңіздер ме, көптен көпшіктер пайда бола бастады. Және де аздап шеті қызара бастаған кезде ауыстырамыз. Сіз бар жан жағынан өтеміз жүріп. Сонымен ауыстырамыз. Видеоның аяғына да жеттік. Мен өстіп әдемілеп және қасына варенье немесе сгущенка, ертілген шоколад. Қазір жаз айы болғандықтан неше түрлі жеміс-жидектер пісті. Сонымен де әдемілеп, әрлеп сәндесеңіздер де болады. Дастархан үстінде өте әдемі көрінетін болады. Және де өздеріңіздің қалаған салмаларыңызды, начинкаларыңызды салып, орасаңыздар да бұл өте керемет вариант болып шығады. Достар, менің инстаграмыма тіркеліңіздер, және де видеоны лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар. Достар, сіздердің өздеріңіздің кез келген сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Мен барлығына жауап беруге тырысамын. Және де сіздерге көп-көп рахмет айтқым келеді. Менің каналыма тіркеліп, жақсы комментариялар жазып жатқандарыңызға сіздерге мың алғыс. Сіздерге көп-көп рахмет айтамын. Өйткені менің каналымда аз уақыт ішінде 1500 адамдай болып қалдыңыздар. Мен соған қатты қуанып жүрмін. Және күнделікті сіздерге видео түсіргім келеді, тырысамын, бірақ мен қазір жұмыс істеп жүргендіктен бос уақытымда ғана сіздерге видео түсіремін. Және де әдемілеп түсіріп қоюға тырысамын. Достар, келесі видеоға дейін қоштаспаймын. Сау болыңыздар!